Құрттан көбелекке көбелектен қайта жұлдыз құртқа айналса, улау жұмысы жанданады. Бүгін өңір басшысы дезинфекция саласына жауаптылардың дайындығын пысықтады. Қазір 70 техника сақадай сай. Бұл жұмыстың өнімділігін артыруға мүмкіндік береді. Шілде айының соңымен тамызда шалғын көбелек көбейген болатын. Аймақта дереу дезинфекциялау жұмысы басталып, 40 мың гектарға у себілді. Құрт көбелекке, кейін көбелек құртқа айналуы мүмкін деген болжаммен, қазір арнайы мамандар дайындық жұмысын жан-жақты жүргізіп жатыр. Өңір басшысы жауаптылардың есебін тыңдады. Облыс бойынша бірнеше кәсіпорындар бұл жұмысқа кірісуге дайын. Оның ішінде мына құнарлық жауапкершілікке серіктестігі ода тәулігіне 15 мың гектардай улайтындай 10 техника бар. Сонымен қатар жаңағы национальный центр экспертизы дейді. Сол мекеме және де фитосанитария мекемесі, меда жауапкершілікке серіктестігі, дезинфекция жеке жаңа медициналық орталығы және де здоровое поколение медициналық орталығы мекемелерімен қазіргі таңда 70-тің үстінде техникасы бар, соның ішінде жаңағы опрыскиватель ранец дейді, ранцевый опрыскиватель және де басқа жаңағы тұман қылып шашатын басқа да құрылғылардың бәрі қазір дайын тұр. Сондай-ақ өңір басшысы қаладағы кәсіптік білім беретін колледждерді аралап шықты. Ауыл шаруашылығы құрылымдарына қажетті маман дайындайтын арнаулы оқу орнына 37 техника сатып алынған. Мұның бәрі мемлекеттік бағдарламаның игілігі. Ел аумағында жұмысшы мамандықтарын дайындау ең бір маңызды мәселелері болып отыр. Осы мақсатта Ақтөбе облысында 43 колледж жұмыс жасайды. 2019 жылы елбасымыздың тапсырмасына орай кәсіптік білім беретін оқу орындарында жас маман жобасы жүзеге асты. Бұның негізгі мақсаты білім алушы түлек болашақ жұмыс орындағы техникалармен олардың қазіргі заманы әлеуетін түсіне отырып оқытуды қамтамасыз етеді. Осы мақсатта өткен жылы бізге 1 миллиард 600 миллион, биылғы жылы 1 миллиард 200 миллион теңгеге осы бағдарлама арқылы қаржы бөлінді. Сол қаражатпен өңіріміздің 5 колледжі жаңа заманауи жаңа техникалармен қамтамасыз етіліп отыр. Ал экономика және бизнес колледжі бір жыл бұрын ашылды. Студенттердің арасында Ресей, Әзірбайжан, Конго, Нигерия және өзге де елдерден келген 20-ға жуық шетелдік бар. Академиялық мобильділік аясында студенттерін Франция, Италия, Украина, Беларусь және Польша елдерінің оқу орындарымен бір семестрге алмастырады. Ең алдымен студентке өте пайдалы, себебі бұл жерде тек қана өзі мамандығы бойынша емес, сонымен қатар тіл үйренеді. Яғни біздің басты мақсатымыз біздің студенттерге жаңа заманауи білім беру жүйесіндегі бір үлкен жұмысқа орналастыру үшін берілетін басты талаптарымыз бар. Сол ең басты жұмысқа орналастыру студент. Біздің колледж қазірдің өзінде 100% жұмысқа орналастыруды студенттерді. Педагогикалық ұжыммен әңгімеден кейін облыс әкімі білім сапасын көтеру, соның ішінде дуалды оқыту жүйесін кеңінен қолдану бойынша нақты тапсырмалар берді. Нұрбол Жауынбаев, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.